Жарқа шығайшы, маған келіңіздер де. Өзім көрмедім. Неге? Неге келдіңіз Оңғар маған? Алло. Оңғар, Бақытжан, неге келдіңіздер? Қазір біз прямой эфирдеміз. Неге келгендігіңізді түсіндіріп жіберіңізші. Жоқ, енді айтсайшы, негеге? Ровдыға? Ровдыға апарасыз. Неге Оңғар, неге шақырып отыр? Бірдеңе бүлдірдім ба мен? Ештеңе бүлдірген жоқсыз. Сіз ішке керек болды. Неше? Енді айтсайшы. Белсендір ретінде сіз бізге жауап беріңіз. Ішке бар айтсайшы. Белсендір ретінде жауап беріңіз? Не істедім белсенді болды? Шынар апа, сіз біз не үйде біз күдіктенеміз, бәріміз танисыз мені. Мына жерде неше жылдан бері жұмыс істеп келеді. Құрметті достар, міне маған РОВД-дан ішкі істер аудандық бөлімінен менің біздің участковыйымыз Бақытжан деген жігіт, мынау әрі інім Оңғарбай деген жігіт қазір мені белгісіз себептермен РОВД-ға шақырып тұр. Сіздер жақсы білесіздер менің елімді қандай сүйсем, елімнің заңында сондай сүйемін, бағынамын. Қазір мен РОВД-ға кетіп бара жатырмын.